оның япқан іші бұл Құран қапы. Бұл да ескіден япылған Құран қапының копиясы. Бұл тақия Усейн Баданинскийдің таққан, киіп жүрген тақиясының копиясы. Мына біз бұл жерде көреміз марама. Бұл марама біздің бұл курсларда оқыған қадынның Венера Бекирова. Оның қартанасы нағышлаған мараманың копиясы. И вот это вот возрождение старой крымско-татарской вышивки. Я, конечно, восхищаюсь, машалла, Казларга. Величие любого народного промысла, народного творчества, оно заключается в изложении художественными способами души этого народа. Поэтому каждый он уникальный вид искусства, а этот вид искусства, на мой взгляд, очень красив, очень впечатляет, поэтому он не может не вызывать восхищения. Понравилось? Да нет, не сложно. Просто абстракция. Потом буду разглядывать ее поподробнее уже. Вот. И что-нибудь там придумаю.